Барлықтарыңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Икар. Бүгінгі видео өте күшті видео болады. Распаковка чек. Бұл жартысы, қазір жартысы келеді. Полный бәрін бірге қосып бір видео қылып салатын боламын. Бұл Виндоудан заказ берген мен. Қазір мынау вроде бы чехол. Қазір ашып көреміз. Так, реально чехол сияқты. Біз көреміз. Прям күшті істеген бұлай. Вообще. Это қасқа, короче. Ема, қарандар. Открываем. Ема. Короче, вот. Осындай. Қазір енді екіншісін көреміз. Ойбай. Бұл, білмеймін, бұл не? Прям бәрін күшті істеп, прям салып қойған. Қараңыздар. Жақсылап не істеп, короче, күштілеп салып қойған. Короче, бұны біз сала тұрамыз. Басқа күндері қасын істеп көремін. Енді мен қас істеу білмеймін. Бұл бізде не? Нет. Короче, хайлайтер. Прям я так рада. Прям күшті сала жүрген. Вау, қараңыздар, как прям күшті блестеть етіп тұр. Круто. Короче, полный бір макияж жасаған кезде полный көрсетіп, там боянып істейтін болам. Я забыла неше товар. Вроде бы 23 келу керек болған. Бірақ ерте келді. Бұл бізде осындай. Короче, үшеу заказ берген, я дұрыс үшеу кепті. Короче, біреу менікі, екеу маманікі. Осындай тоже спонжик сияқты, тоналкаға арналған. Потом бізде осы, бұл чехол. Что-то чехол сияқты. Қазір мен қарамай тұрайын. Сіздер қараңыздар. Ой, на жерде не строго. Я чехол. Смотрите, вау! Короче, мынау зеркалымен, анау осындай. Бірақ мен басқасын заказ берген. Ну ладно. 13-ке. Мен 14-ке заказ бердім ғой. Ну ладно. Короче, осындай қастақ көреміз. Біріншісі бізде осындай зеркалымен. Ашып көрсетейін. Так, зеркаласын ашайық. Туын ашылмай жатыр. Так, ой, блин, почему не открывается? Вот енді ашылайын деп жатыр, но ашылмай жатыр. Вот. Вау! Прям күшті айна. Қазір бұны тақып көреміз. Потом бізде екінші осындай. Қалай келді, сразу сіздерге распаковка жасап жатырмын. Вау, прям күшті. Бұны осындай. Қазір бұны тақып көреміз. Бағайық соңында айтпесе қазір не болады. Еще мен сабаққа кетіп бара жатқам. Сабаққа кетейін. Мынау, короче, что-то үлкен. Бұл кисточка. Мен кисточка білем. Потому что ұстап көрдім. Там андай ұзын нәрселер болды. Прям күшті. Азатай. Это перенесен, прям күшті. А почему он подарок бермеді? 5 теңге аса подарок беретін еді. Ой. Вот такая вот кисточка. Там так круто. Смотрите. Короче, давайте ашам забладым для ашпақойық. Давайте ашы берейік. Короче, біріншісі осындай. Бұл не үшін екен білмеймін. Анау бізде вроде бы көзге. Мынау тоже там көзге.
Короче, если хотите мен боянғанымды салам, комментарийға жазып кетіңіздер. Мен обязательно салатын боламын. Өзі күшті. Маған бәрі ұнап жатыр, достар. Прям бәрі ұнап жатыр. Прям еще ерте келді, понимаете? Ерте жүр. Негізі маған 23 келеді деген. 22 либо 23 келеді деген, бірақ маған ерте келді, өте қатты ерте келді. Мен соны өте қатты қуанамын. Бірақ ондай үлкені жоқ екен, да? Андай, чтобы растушевать что-то. Ана, короче, неге? Тоналкаға істеймін. Ана ұмытып қалдым неге. Так, все. Енді жартысы пиндодадан келатыр. Қазір пиндодадан тоже түсіремін. Бәрін бірге қосып салатын боламын. Достар, толығырақ көрсетіп кетейін. Міне осындай. Осындан ішінде 15 штук кисточка, және де хайлайтер, және де палетка. Қасқа арналған, және де осындай үшеуіне. Енді қазір мыналарды тағып көрейік. Чехолым осындай, қазіргі чехолым, бұны пиндодадан алғам. Вот. Қазір мынаны тағайық фиолетовыйды. Бізде осындай айнасымен бірге. iPhone 14, бірақ маған iPhone 13-тікі келді. Вот, знаете, вот на жерде камерасы что-то не подходит, кішкентай. Вот. Камерасы не подходит. А так все идеально күшті. Жерде, короче, мынау бұрынғы одейкім жырмадағы нәрселер, так что мән бермеңдер, мен араласпаймын вообще такой. Мынау iPhone 13-ке, бірақ мынау идеально келіп тұр. Мынау iPhone 13-ке тоже не идеально вообще. Дұрыс емес келген. Мына жерде менде енді басқа чехолдар iPhone 13 Pro-ға, iPhone 12-ге, және де iPhone 11-ге. Менде iPhone 11 болған бұрында, сондықтан да iPhone 11-дің чехолдар өте көп, және де бізде тоже iPhone 13, 12-лер ұстайтындар бар. Вот. Мен осыны киіп кетсем, потому что она маған вообще не подходит. Вроде бы возврат или что-то будет делать, потому что оно маған вообще не подходит. Вот. Тағы сәлем, достар. Маған тағы да келді. Распаковка. Сейчас будем открывать. Мен уже білемін, бұл жақта не. Давайте сіздерден уже көрмей что это. Ну, это не надеюсь. Мне кажется, нет. Вау! Какая красивая. Смотрите, прям мынандай мен еще. О май гад. Потолок. Давайте открываем. Менде, по идее, құдаға барған кезде мен кірпік жабыстырмай етіп шештім. О, прям күшті. Потом бізде екінші бізде ол осындай крабик. Вау, смотрите. Просто шик. Просто шик, достар. О май гад. Смотрите, какая. О май гад. Прям күшті. Ну, былай символға болады. Просто менде қазір не тұр. Так что қазір көрсетейін мен мамаларға. Блин, әдемі. Прям шик. Просто, достар, шик. Күшті қараңыздар. Не. Әлі пиндодадан заказым бар. Олар уже 8 күннен келеді. А мен сіздерге көп күн бойы видео салмаймын. Или салам, просто басқа видеолар салам. Қазір сеп барсам болады, но менде қазір, знаете, что? Менде қазір хвостик тұр, из-за этого я не могу и меня. Мен басымды қатырпсам, я. Из-за этого мен істей алмаймын. Мынаны маған тығып қою керек, а то менің нелерім алып бытышын шығарады. Точнее, жоғалтып тастайды. Короче, ертең істеп барамын. Вот. Осы жерге шейін көргендеріңізге көп рахмет. Пиндодадан әлі заказым келмеді. Осы Каспидан ғана заказым берді. Егер менің видеом ұнаса, лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.